Бастық паратқарнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Әзербайжан астанасында рұқсат етілмеген митингке шыққан 10 шақты адам тұтқындалды. Билік өкілдерінің хабарлауынша ереуілге шыққан халық демократиялық сайлау өткізу мүмкіндігін. Электр энергиясы мен табиғи газды қолдануда қойылған шектеуді алып тастауды, балаларға бөлінетін жәрдемақыны қайта төлеуді талап еткен. Наразылық акцияларына байланысты полиция қызметкерлері Бакудегі алаңдарды қоршап тастады. Бірнеше метро станциялары жабық тұр. Ғаламтор уақытша бұғатталды. Ливанда да жаппай ереуіл басылар емес. Бұл жолы салықтың өсуі мен шенеуніктердің жемқорлығына қарсылықтан қан 10 мыңдаған халық көшеге шықты. Мемлекеттік туды ұстаған разы жұрт Бейруттегі үкіметтік ғимараттың маңына жиналды. Олар Ливан саяси жүйесі толығымен өзгертуді керек деп отыр. Дәл осындай қарсылық акциясы елдің солтүстігіндегі Триполиде де жалғасты. Айта кетейік, Ливандағы жағдай 17 қазан күні үкіметтің шешімінен кейін ушыққан еді. Саясаткерлер ғаламтор арқылы қоңырау шалуға арналған бағдарламаны қолдану үшін ай сайын 6 доллар көлемінде салық енгізбек болған. Ереуілдер өршіген соң билік бұл шешімнен бас тартты. Десе де ливандықтар енді биліктің түбегейлі отставкаға кетуін талап етіп отыр. Ұлыбритания парламенті Еврода құрамынан шығу уақытын тағы да созатын болды. Депутаттар ел премьер-министрі ұсынған келісімді қабылдамай тастады. Енді Борис Джонсон Брюссельден 31 қазанға жоспарланған Брекзитті кейінге қалдыруды сұрауға міндетті. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Лондон мен Брюссель қоштасу шартын екі рет мақұлдағанымен Ұлыбритания парламенті алдыңғы үш келісімді кері қайтарып, қазіргісіне де көңілі толмай отыр. Сағызша созылған Брекситке нүкте кеше қойылуы тиіс еді. Сол үшін парламент соңғы 40 жылға жуық уақыт ішінде бірінші рет сенбі күні жұмысқа шыққан болатын. Бейберекет Брекситті болдырмау үшін депутаттар заңға сәйкесінше өзгерістер енгізілмейінше еуроодақпен жасалған келісімге дауыс беруге тыйым салып тастады. Мен бұдан әрі еуроодақпен Брекситті кейінге қалдыра тұру туралы келіссөздер жүргізбеймін. Және заң мені міндеттей алмайды. Еуроодақтағы достар мен әріптестеріме премьер-министр ретінде соңғы 88 күн бойы айтып жүрген сөздерімді қайталамақпын. Кідірісті әрі қарай жалғастыру осы ел үшін, еуроодақ үшін және демократия үшін өте жайсыз. Осы сәтте 100-ден мың британиялық Лондон көшелерімен жүріп өтті. Көпшілігі Брексит бойынша референдумды қайта өткізуді талап етті. Халық орталық аудандарды жауып, парламентке дейін жетті. Араларында еуроодақтан шығуды жеделдетуге шақырғандар да бар. Өзгерейін деп жатқан ештеңе жоқ. Дәл сол жағдай тағы да қайталанады. Парламенттің келіссөздерді мақұлдайтын уақыты жетті. Сайлауға қатысқанымызда еуроодақтан шығамыз деп дауыс бердік. Келісіммен немесе келісімсіз Брексит туралы сөз қозғалған жоқ. Борис Джонсон ақыр аяғында Брекситті созу туралы еуроодақта өтініш жолдады, бірақ қолын қоймады. Ал оған қосымша ретінде жазған хатында кезекті кідірістің қате болатындығын мәлімдеді. Еуроодақ президенті Дональд Туск бұл ақпаратты растады. Хаттың мазмұны туралы тіс жармаған ол еуроодақ көшбасшыларымен ақылдасатындығын жеткізді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Германияда 234 мың жұмыс орны қысқарады. Оған тұрғындардың жаппай электромобильдерге көшу дөрісі себеп. Сәйкесінше, автоконцерн және жабдықтарды өңдеумен айналысатын компания қызметкерлері жұмыссыз қалады. Дюйсбург-Эссен университеті жанынан құрылған Кар орталығының мамандары осындай болжам жасап отыр. Қызметкерлерді қысқарту кезең-кезеңмен 2030 жылға дейін жүзеге асады. Айта кетейік, Daimler, BMW, Bosch сынды ауқымды неміс концерндері компания жұмысының тиімділігін арттыру үшін қайта құру бағдарламасын жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Ал сарапшылардың айтуынша, жұмыс орындары осылай қысқарғанымен еңбек нарығындағы өзгерістерге байланысты 109 жаңа қызмет түрі пайда болады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясы мен оның мәжілістегі фракциясының негізгі міндеттерін тағы бір мәрте айқындап берді. Халықтың тұрмыс сапасын жақсарту үшін белсенді әрі батыл әрекет ету керек деді. Еліміздегі жетекші саяси күш ретінде елді толғандырған проблемаларға қатысты дер кезінде бастамалар көтерудің маңыздылығын айтты. Одан соң қоғамдық қабылдау бөлмелерінде азаматтар мен бірінші басшылардың кездесуін жиірек ұйымдастыруды тапсырды. Сарапшылардың осы төңіректегі ой-пікірлерін тыңдайық. Парламент депутаттары
үкіметтен, үкіметке көбірек талап қой керек. Олардың атқарып жатқан жұмыстарына қатысты, жүзеге асып жатқан бағдарламалары қатысты. Оның ішінде нақты белгіленген межені орындауға байланысты үкіметтің алдына жаңа мақсаттар міндеттер қойылу керек парламент тарапынан. Нұр Отан фракциясының отырысында елбасының басқаруымен өткен осы мәселелер алға қойылды. Және де осыған қатысты бір шама пысықтаулар тапсырылды. Енді алдағы болатын сайлауды ескеретін болсақ, парламенттің жұмысы оның ішінде Нұр Отанның бағдарламасын дайындауға қатысты әлі де бір шама атқаратын жұмыстар бар. Сайлау алды уәделерінің негізінде үкіметтің саяси экономикалық курсын айқындауы әлемде кең тараған тәжірибе. Ұлыбритания, Германия, АҚШ сияқты мемлекеттерді алсақ, онда сайлауда жеңіске жеткен партиялар мемлекеттің алдағы даму бағытын айқындайды. Әрине, ол мемлекет сайлау алды бағдарламаларды мемлекеттік бағдарламаларға енгізу арқылы іске асырылады. Елбасы үкімет пен фракцияның сабақтастығын қалыптастыру арқылы парламенттің осы өкілеттігін іске асырудың механизмін ұсынып отыр. Бұл Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев атап өткен күшті президент, ықпалды парламент және есеп беретін үкімет формуласына сәйкес. Үшіншіден, елбасы саяси партиялардың платформаларының мемлекеттік бағдарламаларда ғана емес, өңірлік даму бағдарламаларында да ескерілуі жөнінде айтты. Бұл саяси партияларға өздерінің сайлау алды уәделерін іске асыруына мүмкіндік бермек. Сайлау алды берген партияның бағдарламасы бойынша және ұлт жоспары бойынша жұмысты жетілдіру, белсенді жүргізуді талап қойды. Әрине, жұмыс жасалып жатыр, нәтижелер бар, жолдар салынып жатыр, жұмыс орындары ашылып жатыр, өндіріс дамып жатыр. Дегенмен, сайлау алды партияның алған бағдарламасын белсенді түрде, бір екінші сапалы түрде жүзеге асыруымыз керек. Сапалы түрде. Осыған орай елбасы біраз ескертулерді айтты партия мүшелеріне. Істеліп жатқан жұмыс, қабылданып жатқан заңдар, қабылданып жатқан шешімдер қоғамға жету керек. Тек қана ол депутаттардың ғана жасайтын шаруасы емес, ол барлық Нұр Отан партияның мүшелері, ол үкімет мүшесі болсын, ол жергілікті биліктің өкілдері болсын, жергілікті мемлекеттік қызметкерлер болсын, бірігіп жасауымыз керек сол жұмысты. Өйткені барлығымыздың ойымыз, мақсатымыз бір, ол халықтың өмірін, сапасын жоғары көтеру. Ақмола облысында 28 мыңнан астам адам міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде белсенді емес. Яғни мәртебесі анықталып жүйеге тіркелсе де, олар ай сайынғы төлемді уақытында жасап жатқан жоқ. Ал ондай адамдар келесі жылы медициналық көмектен қағылуы мүмкін. Бұл туралы Көкшетауда өткен брифингте сала мамандары мәлімдеді. Айтуларынша, 28 мың адамның жартысына жуығы сақтандырудан бас тартса, қалғандары жалдамасы жұмысшылар мен тіркеуден шығып кеткендер. Жаңа жүйені енгізудегі тағы бір проблема кадр тапшылығы. Медицина мекемелерінде қазір 400-ге жуық дәрігер жетіспейді. Бұл да сапалы қызмет көрсетуге қолбайлау болмақ. Ал денсаулық сақтау басқармасының өкілдері өңірдегі медицина мекемелерінің барлығы ғаламтормен қамтылған. Әрі медициналық сақтандыру жүйесін толық дайын дейді. Ендігі мақсат тұрғындардың барлығы осы жүйеге тіркеліп, жарна аударуын қамтамасыз ету. Сейчас их нужно найти. Қазіргі міндетіміз міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде тіркелсе де белсендірілмеген азаматтарды тауып, олармен тиісті жұмыстар жүргізу. Мәселен, біздің облыс Елордаға жақын орналасқандықтан тіркеуі ауылды жерде бола тұра, өздері Астанада тұратындар да бар. Міне, оларда біздің аймақтық жүйеден шығып қалады. Алдағы 2,5 айдың ішінде атқаратын осындай ұсақ-түйек жұмыстар бар. Әлеуметтік салаға жеке инвестицияларды тарту арқылы Қызылорда облысында бірқатар күрмеулі мәселе шешімін тапты. Мәселен, Қызылорда қаласында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ашылған емхана 43 мыңға жуық адамды медициналық қызметпен қамтамасыз етіп қана қоймай, облыс бюджетінің 3,6 миллиард теңгесін үнемдеуге мүмкіндік берді. Дәл осындай негізде ашылған Тарлан спорт кешені 350 баланы бокс, ауыр атлетика және таеквондоға баулып келеді. Енді биыл жыл соңына дейін айтулы бағдарлама аясында
қоқыс сұрыптау кешен іске қосу жоспарланып отырып. Қазір бұл нысанның құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Айта кетейік, Қызылорда облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларының 60%-нен астамы ауылдық елді мекендерде жүзеге асырылып отыр. Алдағы уақытта өңір студенттерін жатақханамен қамту мәселесінде осындай келісім арқылы шешу көзделген. На сегодняшний день у нас в реализации 116 проектов. Бүгінгі күні мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында 116 жоба жүзеге асырылды. Тағы 41-і бойынша келісімдер жасалды. Аталған жобалар өңірдің барлық саласын қамтиды. Бұл денсаулық сақтау, білім беру, спорт, мәдениет, энергетика, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы және тағы басқа салалардағы жобалар. Мәскеуде түркі халықтарының тарихы мен мәдениетіне арналған алғашқы көше фестивалі өтті. Мерекелік шараға Ресейде тұратын 11 түркі халықтарының өкілдері қатысты. Олардың әрқайсысы өзінің ұлттық шатырын тікті. Алаңда ұлттық қолөнер туындылары жәрмеңкесі ұйымдастырып, ұлттық аспапта ойнау шеберлік сағаттары өтті. Фольклорлық концерт те келушілердің көңілін серпілтті. Әр ұлт өкілі дастархан жайып, қала тұрғындарына ұлттық тағамдарын ұсынды. Фестиваль қонақтары татар чак-чагы мен башқұрт балының дәмін татып, Ноғай шайын ішті. Қазақстандық спортшы Жалғас Жұмағұлов Сочиде өткен аралас жекпе-жек турнирінде ресейлік Алия Багаудзиновты жеңді. Айқас 5 раундқа есептілген болатын. Екелдің үздік спортшылары 5 раунд бойы күш сынасты. Төрешілердің бірыңғай шешімімен жерлесіміз жеңіске жетті. Осылайша Қазақстан файтері жеңіс салмақтағы Fight Night Global чемпионы титулын сақтап қалды. Жекпе-жек өте тартысты өтті. Екеуі де сайысқа жақсы дайындықпен келген. Төртінші, бесінші раундта Жалғастың соққысы тіптен күшейе түсті. Екі спортшының да жоғары өнер көрсеткенін айта кеткім келеді. Ұрыс қорытындысы бойынша төрешілердің басым бөлігі жеңісті қазақстандыққа берді. Жерлесіміздің жеңіске жеткеніне қуаныштымыз. Құттықтаймыз. Дәл қазір оңтүстік Кореяда велотректен Азия чемпионаты өтіп жатыр. Байрақты бәсеке жерлестеріміз үшін сәтті басталды. Әсіресе жас өспірімдер арасында қазақстандық спортшылар алғашқы жарыс күні-ақ жүлдеге қол жеткізді. Атап айтқанда командалық жарыста олимпиадалық даярлау орталығының ұлдары да қыздары да қола медаль жеңіп алды. Одан кейін жекелесінде Кристина Титовская, Дмитрий Носков және Алишер Жұмақандар мәреге екінші жетіп күміс жүлдегер атанды. Ал қыздар арасындағы топтық жарыста осы орталықтың тағы бір шәкірті Ақпейіл үздік үштікті түйіндеп, ұлттық құрама қоржынына тағы бір медаль салды. Осылайша жерлестеріміз үшін бұл бәсеке олжалы болды. Чинхон қаласындағы жарыс әлі бірер күнге созылады. Сәйкесінше ел намысын қорғап жатқандардың көрсеткіші жақсара түсуіне мүмкіндік бар. Кәдеге жараған кәрі ағаш. Италиялық мүсінші ескі ағаштардан біреге мүсін жасап шығаруда. Андреа Гандини осыдан 5 жыл бұрын кеуіп кеткен ағаш дыңы мен томарды ойып түрлі фигура өрнектей бастайды. Шикізат тапшылығы ешқашан болған емес дейді шебер. Өйткені Рим Еуропадағы жасыл шаһардың бірі саналады. Бүгінде қала аумағында 300 мыңдай жасыл желек бар. Оның көбісі осыдан 20-30 жыл бұрын отырғызылған. Андреа туындаған қажет шикізатты аса жауапкершілікпен таңдайтынын айтады. Бір мүсінді жасауға шебер, бір апта уақытын жұмсайды екен. Бүгінде Андреа Гандини 66 бірегей мүсіннің авторы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арнаға қосылу болсын.